2025 жылдың қорытындысы бойынша Ескелді ауданында ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту мемлекеттік бағдарламасы аясында Шымыр ауылында және дәрігерлік амбулатория, Байысов, Қайнарлы, Жалғызағаш, Жастар ауылдарында жаңа фельдшерлік-акушерлік пункттер және Теңілік ауылында жаңа блоктық модульдік медициналық пункт салынып, олардың салтанатты ашылу рәсімдері өткізілді. Аталған нысандардың іске қосылуы ауыл тұрғындарының денсаулығын нығайтуға, медициналық қызмет көрсету сапасы мен қолжетімділігін арттыруға бағытталған маңызды әлеуметтік жобалар болып табылады. Жобалардың негізгі мақсаты ауыл халқы үшін қолайлы жағдай жасау, сондай-ақ негізгі медициналық қызметтерге тең және қолжетімді мүмкіндіктерін қалыптастыру. Бұл бастамалар әлеуметтік маңызы жоғары жобалар қатарына жатады. Себебі олар ауыл тұрғындарының 100% сапалы алғашқы медициналық санитарлық көмектің барлық түрімен қамтуға мүмкіндік береді. Жаңа медициналық нысандар тұрғындардың өмір сүру сапасын арттыруға, аурулардың алдын алуға және медициналық көмекті уақытылы алуға жағдай жасайды. Осы уақытқа дейін ауылдық медициналық қызметкерлер науқастарды ескі, бейімделмеген және санитарлық талаптарға сай емес ғимараттарда қабылдап келген. Аталған жағдай медициналық қызметкерлердің де, тұрғындардың да жұмысын қиындатқаны белгілі. Жаңа медициналық кешендердің пайдалануға берілуі нәтижесінде ауыл тұрғындары жарық, кең, заманауи талаптарға сай қажетті медициналық құрал-жабдықтармен қамтамасыз етілген ғимараттарға сапалы медициналық көмек алу мүмкіндігіне ие болды. Аталған жобалардың іске асырылуы Ескелді ауданында алғашқы медициналық санитарлық көмектің сапасын арттыруға, профилактикалық шараларды күшейтуге және ауыл халқының денсаулығын сақтауға оң ықпал етті.